Еліміз егемендік алғалы бері қол жеткізген жетістіктеріміз туралы деректер. Біз жаңа Қазақстан материалдар топтамасын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгінгі бағдарлама тақырыбы Қазақстандағы партиялық жүйенің қалыптасуы. Тілшіміз Дариға Ташенова шолу жасайды. Мемлекетте партиялық жүйенің қалыптасуы сындарлы бәсеке болуының белгісі. Бәсеке әрбір партияға қарқынды жұмыс жүргізуге талпыныс береді. Сонымен қатар барлық партиялар халқымыздың дәулеттілігін қамтамасыз етуге барын салу керек. Еліміздегі ең үлкен саяси бірлестік ол Нұр Отан партиясы. Нұр Отан 1999 жылы құрылды. Қазіргі таңда бұл партия Қазақстанның мемлекеттік бағытының даму негізі болып табылады. Бірлестіктің бағдарламасы үнемі жаңарып тұрады. Нұр Отан партиясының әлеуметтік негізін жастар, ғылыми және шығармашылық зиялы қауым, шағын және орта бизнес өкілдері құрайды. Партияның басты мақсаттары – экономикалық және саяси реформаларды жүзеге асыру, қоғамды демократияландыру, азаматтардың әлеуметтік жағдайын жақсарту. Сонымен қатар әлеуметтік әділдік пен елдегі тұрақтылықты, этноаралық және конфессияаралық келісімді орнату. Халықтың патриоттық сезімін дамыту. Қазақстанның жан-жақты дамуына септігін тигізу. Нұр Отан партиясы барлық парламенттік сайлауға қатысты. Бірлестік 2005-2011 жылдары президент сайлауында жеңіске жетті. Нұр Отан партиясының жалпыұлттық саясатқа қатысу дәрежесі өте жоғары. Мүшелер саны 950 мыңға жуық. Ақжол демократиялық партиясы 2002 жылы қалыптасты. Бірлестіктің басты ұғымдылықтары демократия, бостандық пен әділдік. Партия демократияландыру мәселесі бойынша ұсыныстар дайындау комиссиясының жұмысына белсенді қатысады. 2012 жылғы сайлау нәтижесінде парламент мәжілісінде Ақжол партиясының фракциясы қалыптасты. Қазақстанның коммунистік халықтық партиясы 2004 жылы құрылды. Оның құрамында жұмысшылар, студенттер, зиялы қауым, зейнеткерлер мен кәсіпкерлер бар. Бұл бірлестік халықтың қажеттіліктерін қамтамасыз ету мәселелеріне ерекше көңіл бөледі. Коммунистік халықтық партия 3 рет парламент сайлауына қатысты. 2012 жылы парламентте өз фракциясын қалыптастырды. Мүшелігінде 94 мың адам бар. Сонымен қатар өзісін ауыл Қазақстанның социал-демократиялық партиясы, жалпы ұлттық социал-демократиялық Қазақстанның коммунистік партиясы, азат Қазақстанның патриоттары және бірлік партиялары сәтті жүзеге асырып жатыр.